Мен 1996 жылы 34 жасында ауырдым. Соны ауырғаннан кейін ауруханаға келдім, емделдім, жаттым. Екінші топтағы мүгедектік те берді. Атам қазақ айтқанымыз ба, ауырып емізденгенше ауырмайтын жол іздеген. Алланың аманаты адамның денсаулығы екен. Денсаулығым үшін спортпен шұғылдым. Ертемен тұрып жүгіремін, таңғы жаттығулар жасаймын, кешкісін жүгіремін. Басында 100 метр жүгіре алмайтын, қазір 70 километрге дейін жүгіргем. Бұл ауырған кезде орнымнан тұра алмай қалдым. Мешітке барып отырып тұрған кезде мені жастар иығымнан көтеріп тұрғызады. Қазір мен жастардың өзін тұрғызып жіберемін. Мен ойламаған нәрсе марафонға қатысамын осылай. Міне марафонға келіп қатысып, міне сол 21 километрді мен кішкене маған ауырлау болды, бірақ Алланың қалауымен жеттім, әйел жақсы жеттім, бәрі жақсы болды. Аллаға мыңдап шүкір, Алланың қалауымен намаз оқиын, ораза ұстайын, қыздарым айтып жатыр. Енді сізді 5-ші парыз орнына қажылыққа жіберсек деп. Мен айттым, енді ол Алланың қалауымен болады деп сенім бол. Ниетіміз дұрыс болса, Алла береді. Қиындықтың артынан жақсылық болады, оған мен сенімім мол. Алла тағала айтып отыр, мен сабырлы адамдарды жақсы көремін, көркем мінез адамдарды жақсы көремін. Жастарымыз дұрыс жолмен жүріп, жақсы жолда жүрсе, менің бір арманым орындалған болады.